Саламатсыздар. Бірнеше жыл бұрын, білмеймін қай жылдары, мен бір «Восстановить контакты» деп бір екі программа айтқан, иә. Білем, индиялықта, Индияның программисті шығарған, бірақ короче, в общем, «Біліп жүремінге» жазыламыз. Мен сіздерге бір өзімнің бір лайфхакымды айтқым келеді. Лайфхак «Біліп жүреміннен» десеңіз, күшті болады, иә. «Біліп жүремінге» жазылыңыз. Бұндай лайфхактар сіздер қазақ контентінен көрмейсіздер. Достар, сіздер жазылмайсыздар, обидно ғой. Достар, «Біліп жүремінге» жазылыңыздаршы. Бір каналдарды көрем, бір жылдың ішінде 270 000 дейді, а мен жүрмін 8 жылда 178 000. 8 жыл, 8 жылда, достар, скоро 9 жыл болады. Ол ештеңе емес. Міне, 2020, міне, бір ақ ай қалды, 29, міне, 29 күн, тағы бір күннен кейін, 30 күннен кейін бір жылдан. Достар, жазылып қойыңыздаршы. Қиын ба? Кешіріңіздер, эмоциямен айттым. Так, мына жерге басамыз, одан кейін «Контакты» деген бар. Болды, міне, сіздің контактыларыңыз, баяғы нелер. Кәдімгі таңқалып отырмын мен, өмірі нетпеген. Ё-моё, до того Өскеменге барып, администратор кім, администратор. Достар, бұл лайфхак кәдімгі күшті. Үстіне басасыздар, номер көрінеді, иә. Үстіне басқанда мен администратормен вообще сөйлеспеппін ғой, иә. Мынаның үстіне басасыздар, болды, е, номер көрініп тұрады. Ё-моё, достар, мен өзім кәдімгі таңқалып отырмын. «Біліп жүремінге» жазыламыз, достар, лайк басамыз, иә. Сіздер жазылмайсыздар, бірақ сонда да айтып қояйын.